Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы көмір суларды жіктеу, моносахаридтер, дисахаридтер, полисахаридтер. Оның химиялық құрылымы, көмір сулардың қасиеті және қызметі. Мақсатымыз 10-4-1-2 көмір сулардың құрылымы, құрамы және қызметтері бойынша жіктеу. Көмір сулар барлық тірі ағзада энергия беретін органикалық зат және көміртек көзі. Жалпы формуласы CnH2m. Негізгі көмір сулардың ашылуына үлес қосқан ғалымдар таза күйінде қызылша қантты 1747 жылы неміс химигі Марграф ашқан болатын. 1811 жылы орыс химигі Керенгов алғаш рет глюкозаны крахмал гидролизынан бөліп алған болатын. Және 1837 жылы швед химигі Берцелиус глюкозаның дұрыс эмпирикалық формуласын C2H12OH-ды ұсынды. 1831 жылы формальдегид кальций OH2 қатынасында көмір сулар синтезін Бутлеров жүргізген болатын. Енді көмір сулар жіктемесі моносахаридтер, дисахаридтер, олигосахарид және полисахарид болып бөлінеді. Оның өзінде моносахарид альдоздар және кетоздар деп қарастырылады. Ал полисахаридтер гомополисахаридтер және гетерополисахаридтер болып жіктеледі. Көмір сулардың биологиялық қызметтеріне келетін болсақ, энергетикалық қызметті атқарады, яғни кез келген жағдайда тірі ағзаларға энергия беруші көмір сулар болып саналады. Сонымен қатар тірек қызметін атқарады. Тірек қызметін атқарған мысал ретінде өсімдіктер мен жануарлардың белгілі бір қаңқа тәріздес құрамын алуға болады. Яғни целлюлоза себебі жасушаның жарғақшасында орналасатын тірек қызметін атқарады. Және хитин, яғни кез келген жәндіктердің қабықшасын қаптап тұратын скелеттің орнын басатын қабат болып саналады. Және қорғаныштық қызмет, немесе майлау, яғни соның ішінде сыртқы ортадан сақтау, және соның ішінде сүйек арасындағы бөліктерді, буындарды кездесетін осы көмір сулар болып саналады. Және гидроосмостық және иондық реттеушілік, яғни айтқанда судың қысымын реттеу және иондарды реттеу болып саналады. Кофакторлық деген ол жалпы көмір сулардың белсенділігі кез келген жағдайда ұюға қатысқан кезде, яғни осы қосымша көмір сулардың белсенділігі қажет болады. Моносахаридтердің физикалық қасиеттері: олар түссіз, кристалды заттар, суда ериді және дәмі тәтті. Яғни барлығы сахарозадан тұрғандықтан, әрине ол бізде қант және ол тәтті болып келеді. Моносахарид пентоздар. Оның ішінде рибоза және дезоксирибоза. Рибоза C5H10O5 маңызы РНК құрамына кіреді, витаминдер В тобының және ферменттері АТФ көзі болып саналады. Дезоксирибоза C5H10O4 маңызы ДНК құрамында кіреді, яғни қарапайым ДНК тізбекшесі. Келесі. Глюкоза. Глюкоза C6H12O6 маңызы энергияның көзі, глюкозидтердің құрамына кіреді, бос күйінде өсімдіктер, жануарлар және адам ткандерінде, яғни ұлпаларында болады. Полисахаридтердің гликоген, крахмал, клетчатканың мономері болып саналады. Және фотосинтездің негізгі органикалық қор заты болып саналады. Фруктоза. Фруктоза C6H12O6 маңызы жеміс қанты, бос күйінде бал құрамында болады. Сахарозамен салыстырғанда тәттілеу, байланысқан күйде сахарозада полисахарид инулейінде кездеседі. Галактоза C6H12O6 оның маңызы бос күйінде кездеспейді, липоидтер және цереброзиттер құрамында, нерв тканде, яғни жүйке ұлпаларында, ганглиозиттерінде болады. Және ми жасушаларының түзілуінде маңызды рөл атқарады. Дисахаридтер. Дисахаридтер молекулалық формуласы C12H22O11. Судың бір молекуласын бөліп шығару арқылы гликозидтік байланыспен байланысқан моносахаридтің екі молекуласынан құралған. Табиғаттық бос күйінде екі дисахарид сахароза мен лактоза кездеседі. Ал крахмал, гликоген және целлюлоза полисахаридтерін шала гидролизденген мальтоза және изомальтоза және целлюлоза
түзіледі. Бұлардың барлығы дисахаридтерге жатады. Дисахаридтердің ішіндегі сахароза, яғни қызылша қанты, глюкоза қосылған фруктоза. Бос карбонилдік тобы жоқ, сондықтан оның тотықсыздандырғыш қасиеті болмайды. Сахароза өсімдік организмде, олардың тамырында, сабағында, жемісінде кездеседі. Сахароза қант қамысынан алынады. Сахароза бағалы азықтық өнім, дәмі тәтті, суда жақсы ериді. Мальтоза. Глюкоза мен қосылған глюкоза крахмал мен гликогеннің шала гидролизленуі нәтижесінен алынатын өнім болып табылады. Ечмен соласындағы басқа да дәнді дақылдан құрамында болады. Томаттарда, кейбір жемістердің нектарында да табылған. Лактоза. Глюкоза мен галактоза құрамында альфа-глюкозаның аномерлік атомы глюколиздік байланыс түзуге қатыспайтындықтан оның гидроксилдік тобына бом карбонилдік топқа өте алады. Сондықтан лактоза тотықсыздандырғыш қантқа жатады. Сүттің құрамында болады. Ол сүттегі бағалы қоректік бөлік. Лактоза тәттілігі сахарозадан 2 есе кем. Сахарозамен салыстырғанда суда нашар ериді. Полисахаридтер. Полисахаридтер күрделі көмірсулар, олардың глюколиздің байланыстыруымен жалғасқан мыңға дейін, тіпті одан да көп моносахаридтерден тұрады. Полисахаридтерге жататын крахмал, гликоген, целлюлоза, инулин, гемоцеллюлоза, пентозондар. Кейбір полисахаридтері мукополисахаридтер деп аталады. Олар аминосахаридтер және урон қышқылынан тұрады. Оларға гиалурон қышқылы, хитин, лигнин, гепарин тағы басқа жатады. Гомополисахаридтердің құрамында бір түрдің моносахаридтердің заттары болады. Мысалы, крахмал мен гликоген тек қана глюкоза молекулаларынан тұрады. Гетерополисахаридтер әртүрлі моносахаридтерден және олардың туындыларынан құралатын биополимерлер болып саналады. Мысалы, комедий. Крахмал. Крахмал формуласы С6H10O5N болған. Өсімдіктердің негізгі қоры болатын, көмірсу және адамға азық-түлік, малға жем-шөп болатын аса маңызды полисахарид. Екі бөліктен тұрады. Амилоза мен амилопектиннен тұрады. Амилопектин крахмал дәнінің сыртқы қабығын құрайды. Амилопектин құрылымы тармақталған. Мұнда негізгі тізбек альфа-1-ден 4-ге дейінгі байланыс арқылы жалғасқан глюкоза қалдықтарынан тұрады. Амилоза құрылымы тармақталмаған созылымға келеді. Мұнда глюкоза молекуласының қалдықтары 1000-4000-ға дейін. Альфа-1-ден 4-ге дейін байланыс арқылы жалғасқан. Крахмал ақ ұнтақ, суда ермейді, ісінеді, ыстық суға салса клейстер бөледі. Амилоза суда ериді, йодпен әсер еткенде көк түске боялады. Амилопектин суда ермейді, йодпен әсер еткенде күлгін түс енбейді. Крахмал. Крахмал амилоза 10-20%-ға дейін және амилопектин 80-90%-ға дейін болып саналады. Глюкозаға дейін гидролизденеді. Яғни бұл сызба арқылы бізде амилоза және амилопектиннің байланыстары көрінеді. Яғни бір амилозада бір ғана табақталған болатын болса, амилопектинде бірнеше тармақталған бөліктер болады. Келесі, фотосинтез процесінің күннің көзі қажет. Бұл жерде фотосинтез күннің көзі әсер еткенеме өсімдіктен көмірқышқыл газын сіңіреді, оттегін бөліп шығарады, және де С6H12O6 түзіледі, ал ол кезегінде крахмалға айналады. Фотосинтез процесі жасыл өсімдіктерде өтеді, және H2O тамыр жүйесі арқылы топырақтан сіңіріледі. Жалпы бұл кезде фотолиз де жүре бастайды. Жалпы осы сәтте барлық фотосинтез процесі жүреді. Бұл жерде негізгі крахмалға айналатын зат пайда болады. Гликоген. Жануарлардың полисахарид қоры бауыр мен бұлшық еттерде қанда жиналады. Ол организм қуат беретін заттық қор болып саналады. Крахмал
молекуласына қарағанда гликоген молекуласы тармағы көп және құрылымы ашық болып келеді. Таза гликоген ақ түсті ұнтақ суда ериді де коллоидты ерітінді түзеді. Йодпен әсер еткенде қызыл түске немесе қызыл қоңыр түске боялады. Бауырдың беткі жағында түйіршіктерінде болады. Молекулалық массасы өте жоғары, 1,5 миллион шамасындай. Гликогеннің құрылымы амилопектинге ұқсас болып келеді. Целлюлоза. Целлюлоза өсімдік жасушасының негізгі материалы. Таза целлюлозаның талшықтанған құрылымы бар және органикалық еріткіштерге ерімейді. Ол Седзар реактивінде мыс гидраты тотығының аммиак ерітіндісінде ериді. Молекулалық массасы толық анықталмаған, шамамен 10 миллион болып саналады. Химиялық реакцияда спирттік қасиет көрсетеді, қышқылдармен эфир түзеді. Бұл қасиеті нитроцеллюлоза түтінсіз оқ-дәрі вискоз жібегін алу үшін пайдаланады. Хитин. Хитин целлюлозаға жақын, ол самаруақтардың кейбір түрлерінде кездеседі және де кейбір жануарлардың сыртқы қаңқасының маңызды бөлігі болып табылады. Біз оларды картоп, кеспе және күріш сияқты крахмалды тағамдар мен конфет, джем секілді тәттілерден аламыз. Ол біздің ағзамызға энергия береді. Олардың бәрі өсімдік өнімдері. Көмірсулар біз тұтынатын тағамдардағы маңызды құраушылардың бірі. Барлық көмірсулар тек 3 элементтен ғана тұрады. Көміртек, сутегі және оттегі. Бұл атомдар әркелкі жолмен бірігіп, молекуланың екі негізгі түрін түзеді. Кішкентайлары моносахаридтер, ал үлкендері крахмал секілді күрделі көмірсулар. Моносахаридке жататын глюкозаның бір молекуласы 6 көміртек, 6 оттегі және 12 сутегі, жалпы саны 24 атомнан тұрады. Егер глюкозадағы 24 атомның орналасу ретін өзгертсек, балдың тәтті дәмін беретін фруктоза пайда болады. Бұл дара молекулалар жұптасып, өзге қанттарды түзе алады. Глюкоза мен фруктоза қосылып сахарозаны, яғни ас қантын береді. Сондай-ақ глюкоза өзара бірігіп, ұзын тізбекті мыңдаған молекулалар түзе алады. Мұндай полимерлер полисахаридтер деп аталады. Глюкоза мономерлерінің қосылу тәртібі түзілген күрделі көмірсудың қасиеттеріне әсер етеді. Түзу тізбектер берік целлюлозаны түзіп, өсімдіктердің құрылымын қамтамасыз етеді. Крахмалдағы тізбектер айнала отырып, глюкозаны шағын буындарға бөлу арқылы энергияның үлкен қорын жинайды. Тамақты жұтқаннан кейін крахмалдағы ұзын молекулалар ас ішекпен сілекейіміздегі ферменттердің әсерінен глюкозаларға қайта ыдырайды. Сөйтіп глюкоза қан айналымына түседі. Крахмалдың бұл тұрақты ыдырауы оның тәтті тағамдарға қарағанда энергияны баяу бөлетінін білдіреді. Моносахаридтер ішек қабырғалар арқылы тікелей қан айналымына жете отырып, лезде энергия бөледі. Алайда глюкозаның крахмалдан баяу бөлінуі қан құрамындағы қант деңгейінің тұрақтылығын сақтауға көмектеседі. Сол себепті крахмал біз тұтынатын көмірсудың негізгі бөлігі болуға тиіс. Жалпы осы мәліметтерді пайдаланып біліміңізді бағалау үшін келесі сілтемеден өтіңіз.